Павлодарда көлік апаты салдарынан дәрігер, медбике және жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі ауруханаға түсті. Олар сырқат адамды ауруханаға апара жатқан жол талғамайтын Nissan Patrol көлігімен арнайы жабдықталған медициналық машина екі көшенің қиылысында соғылған. Абырой болғанда зембілге жатқызылып, қорғаныс құралдарымен қымталған сырқат жарақаттан аман қалды. Сырқат адамды әкеле жатқандықтан көліктен дыбыс беру және жарық шашатын құралы қосылып тұрған. Осылайша олар бағдаршамның тыйым салынған белгісіне өте береді. Дәл сол кезде жасыл жарықты бетке алып келіп қалған Nissan Patrol көлігі бүйірден соғады. Қазір полиция тексеру жүргізіп жатыр.